Баршаңызға сәлем. Сізбен бірге Қазақ Информ арнасы. Өзім эфирге шықпағалы көп уақыт болды. Нотқа арналған бейнероликтен кейін арнамның кейбір видеоларыма арыз түсіп, біреуі YouTube желісімен жойылған болатын. Бұл әрине дұшпандарымыздың ісі деп ойлаймын. Қалай болса да, біз жұмысымызды жалғастыра береміз. Сондықтан көп ұзамай бастай берейік. Ну что ж, мы рады всех приветствовать на нашем канале и надеюсь, в период моего практически 20-дневного отсутствия найдутся и те, кто успел соскучиться. Сегодня мы не будем затрагивать темы сепаратизма, высказывания нодовцев, ну и все в таком духе. Мы вкратце осветим важнейшие события, произошедшие в Казахстане за указанный отрезок времени. Начнем с того, что наиболее громким событием стала резолюция Европарламента, принятая в отношении Казахстана. Ведь речь заходила даже о санкциях. Но реакция нашего МИДа была естественно отрицательной, и, как оказалось, мы живем в самой демократичной стране на всем постсоветском пространстве. Также выразил свое недовольствие и Европейский суд по правам человека. Именно поэтому Касым-Жомарт Токаев дал зеленый свет желающим провести мирные шествия. А все дело в том, что договора, подписанные с Европейским Союзом, имеют международный статус, а посему они главенствуют над Конституцией Республики Казахстан. Идем далее. Очередное желание России строить в Казахстане атомную электростанцию, регистрация препарата «Спутник Ви», освобождение Макса Бокаева, арест Маргулана Борамбая, преследование Куата Ахметова – это все также не осталось без внимания. Добавлю, что в поддержку двух последних павлодарские активисты записали обращение на Павлодарской набережной. Ну а падение герба и дверцы шкафчиков в больнице – это просто полный фейл, отражающий всю печальную действительность происходящего в нашей стране. Также хочется выразить соболезнования родителям и близким 5 деток, погибших при пожаре в Жамбылской области. Қаза болған кішкентай балапандардың жандары жанатта болсын. Оған арнайы ақшта бокстан жеңіске жеткен біздің танымал боксшымыз Қанат Ислам осындай үндеу жасапты. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Алейкум ассалам. Кеше ғана өте үлкен қайғылы жағдай болды елімізде. Қаншалаған сәбиімізден айырылып қалдық. Аллах тағала олардың жаннат қылсын. Мен осы жеңісімді сол сәбилердің рухына арнағым келеді. Өте өкінішті. Біздің елім жерім дейтін елді басқарып отырған ел ағаларымыздың құлағын алтын сырға, қарапайым халықпен бірге болыңыздар. Аспанға шығып кетпеңдер. Аспаннан аяқтарың аспаннан салбырап түскен жоқсыңдар. Бәріңде біз секілді 2 уақытта мағжап, 2 уақыт төлетке баратын адамсыздар. Сол үшін әрқашанда халықтың қамын жеңдер. Кім болсаң да. Қарапайым халқым, әрқашанда мен сіздермен біргемін. Жеңісім әрқашанда сіздер үшін. Аман болыңыздар. Осы дерттен бәріміз аман есен өтейік. Thank you. В общем, событий произошло действительно много, и подробно разобрать их все просто не хватит времени. Поэтому я хочу остановиться на особо острой сегодня теме – казахском языке. Қазақ тілін дамыту мәселесі әрқашан күрделі жағдайда болған. Жан-жағымыздан үнемі әртүрлі қарсыластар шығып тұратын. Сондықтан осы тақырыпты қысқаша болса да талқылайық. Русский язык никто не отменял, и я сделал на том языке, на котором мне было удобно. Я сделал на том языке, на котором мне было удобно. И пока Куат Ахметов, уже небезызвестный патриот и автор канала Тіл Майданы, практически в одиночку сражается с полчищами неприятелей государственного казахского языка, не признающих ни нашу суверенность, ни наш язык, в социальных сетях посредством интернет-ресурсов определенной направленности распространились плаксивые видео русскоязычных казахов о том, как им стыдно и тяжело учить казахский язык. Ведь они выросли в русскоязычной среде и особо не нуждались в его изучении. А тут еще якобы злобные казахпайцы насмехаются над их акцентом. Ну что за заказной бред? Привет, ребята! Я та самая девушка с города Костанай, которая не знает свой родной язык.
Вчера на меня обрушился неимоверный хейт, и это лишь в очередной раз показало то, что я права в своих словах. В основном меня обвиняли люди из южных регионов. Ну что, дорогие мои, вы лишь подтвердили все это. Если вы хотите, чтобы наша нация стала лучше, чтобы людей, которые стремятся выучить казахский язык, стало лишь больше, то прекратите топить. Давайте поддерживать друг друга. Ей-богу, почему вы ведете себя как нелюди? Где ваша адамгершілік? Где? Северяне молодцы, они поддерживают, а вот люди из южных регионов, вы красавчики. Негативьте дальше, и вы останетесь в своем болоте. Мне вот интересно, если она толком не знает родного языка, как она определила, кто южанин, а кто нет? Ведь на казахском говорят не только на юге, но и на западе, и на востоке. Это центральный и северный Казахстан все барахтаются и никак не могут всецело перейти на родной язык. Оған қоса айтатыным, қазақша жөнді сөйлей алмайтын, акценті бар болсын, сөз байлығы нашар болсын, бірақ өз ана тілінде сөйлескісі келетін, қисық болсын, бұрыс болсын, бірақ тырысатын азаматтарға қазақ тілді отандастарымыз ешқашан күлмейді де, кемсітпейді де. Керісінше, талпынғаны үшін қолдайды. Бұны орыс тілді өңірде өскеннен кейін өз боймен білем. Сондықтан халықты южан северян деп бөлмей, мына сандырақты қойсын. Және осында маған мына жігіттің жауабы ұнайды. Я чистый казах, и мне Я стыдно родилась в разговаривать на Казахстане, родном в городе языке. Дело в том, что Кустанай, с рождения у меня мой не было казахский потребности язык, в изучении мягко родного говоря, языка. Я оставляет родился в желать Караганде. Я родился в Узбекистане, и переехав в Казахстан, я понял, что мой казахский язык отличается от местного казахстанского казахского языка. И на русском языке я вообще не разговаривал. Но я выучил оба языка, и надо мной никто не смеялся абсолютно. Бүгінгі таңда қазақ тілінде өте жақсы сөйлеймін, и с русским языком я считаю, что у меня нет проблем. Так что, ребята, давайте не будем хайповать и будем учить языки, тем более свой родной. Как говорится, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. А теперь взгляните на парня из Австралии, который из симпатии к казахскому языку записал обращение, в котором на казахском говорит, что ему очень нравится наш язык, и он однажды желает посетить Казахстан. Салем, менің атым Йоан. Мен Австралияданмын, бірақ қазір Сеулде тұрамын. Қазақ тілін үйренуді бастаған екі себебім бар. Бірінші, мен шет тілдер үйренгенді жақсы көремін. Ал екінші, мен бір күні Қазақстанға саяхаттағым келеді. Қазақ тілін үйрену кейін, өйткені құрылымы менің ана тілімнен өте өзгеше, және үйренуге жақсы ресурстар көп емес. Маған қазақ тілін үйрену өте ұнайды, және бұл тіл әдемі және қызықты. Но и это еще не все. Давайте послушаем 19-летнего футболиста ФК Жетісу Алексея Михайлова. Осы оқу жүйін жаттығу жақсы өтіп жатыр. Ойдағыдай осы жерде жиналдық. Барлығымыз осындай мүмкіндік беріп жатқаныма бапкерлік штабына өте қуаныштымын. Осындай мүмкіндік беріп жатқаныма. Енді осы сборда бұйырса жақсы ойын көрсетеміз, жақсы дайындаламыз. Осы бапкерлік штабыма өте қуаныштымын осындай мүмкіндік беріп жатқаныма. Все это еще раз доказывает тот факт, что к любому делу, и особенно к изучению родного языка, нужно подходить с любовью. Ведь если даже иностранцы, находясь на другом конце света, с рвением изучают казахский язык, может и мы, наконец, сможем это сделать. Сондықтан ана тілімізді құрметтейік, қазақтар. Бір-бірімізге көмек көрсетіп, бауырлас болайық. Осы бейнероликті қолдайтын болсаңыз, оған лайк басып, репост, донат жасаңыздар, ұлтжанды батырлар. Каспий Голд картасының номері алдыңызда. Аман сау келесі, көріскенше. Сау болыңыздар.